Бір күні әбеке сандықтың түбінен атасынан қалған ескі қамшыны тауып алады. Қамшымен бір сілтеп еді, қамшы оны ауыздағы ағы апарып тастады. Тағы бір сілтеп еді, шашылып жатқан киіздес өріз орнына жиналып қалды. Охо, мынау сиқырлы қамшы ғой, деді әбеке. Әбекенің түлкі досты естерінде ме балақайлар? Иә, сол көбелекті жеймін деген түлкі. Әбеке жүгіріп барып қуанышты жаңалығымен түлкіге айтады. Менің сиқырлы қамшы бар деп, ол бәрін айтып береді түлкіге. Ку түлкі болса, түннің ішінде сол қамшыны ұрлайын деп ойлайды. Соне түнде әбеке ұйықтап жатқанда түлкі терезеден аңдып үйіне кіріп сиқырлы қамшыны ұрлап кетеді. Енді мен орманның патшасы боламын деп қуанады түлкі. Түлкі қамшыны оңды солды сілтей бастайды. Бірақ қамшы оның қолында басқаша істейді. Жинап сиқыр жасаудың орнына түлкінің үстінен тас пайда алып, соның бәрі түлкіге түседі. Түлкінің өз құйрығы басына оралып кетеді. Түлкі әбеке деп айғайлай бастайды. Әбеке түлкінің айқалағанын естіп бірден жүгіріп келеді. Түлкі қорқып, мына қамшыны бұзылып қапты деп лақтырып жіберген кезде әбеке қамшыны ұстап алады. Бірден бәрі өз орнына келеді. Бірақ қамшы түлкіге ренжіген болар. Бір уақытта түлкі ұшып зуылдап өзгеден ұрланған дүние бақыт әкелмейді. Әр заттың өз иесі, әр істің өз киесі бар. Түлкіге осының бәрін түсіндіріп, ол екеуміз қайта дос болдық. Түлкі өте қатты өкінді істеген ісіне. Ал сиқырлы қамшыны әбеке ой қой құрсын деп қайтадан сандықтың түбіне тығып қойды. Рахмет балақай, келесі кездескенше. Ал кездесу үшін маған жазып тіркел, лайк бас.